Біз сияқты мәдениет жемісіне жаңа аузы тиген жұрт, өз тілінде жоқ деп мәдени жұрттардың тіліндегі даяр сөздерді алғыштап, ана тілі мен жат тілдің сөздерін араластыра-араластыра, ақырында ана тілінің қайда кеткенін білмей, айырылып қалуы мүмкін. Сондықтан мәдени жұрттардың тіліндегі әдебиеттерін, ғылыми кітаптарын қазақ тіліне аударғанда, пән сөздерінің даярлығына қызықпай, ана тілімізден қарастырып, сөз табуымыз керек. Сонда біздің әдебиетіміздің тілі таза болып, жоғарыда айтылған талғау салтының шарты орындалған болады. Ахмет Байтұрсынов. Армағайын. Арнамызда мемлекеттік тілде сауатты әрі таза сөйлесуді үйрететін тілтану жобасы. Телесабағымыздың бүгінгі санында теміржол вокзалының жұмысымен танысуды жалғастыратын боламыз. Көпшілігіміз теміржол қызметін жиі пайдаланғанымызбен мемлекеттік тілдің қолданысына көп көңіл аудара бермейміз. Ендеше бүгінгі бағдарлама барысында кейіпкерлеріміз арқылы теміржол саласына қатысты біз көп қолданатын бөтен сөздердің қазақ тіліндегі аудармаларымен танысайық. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн, қандай көмегім қажет? Маған Үрімшіге Тудайы баратына билет бересіз бе? Әрине, сіздің заграничный паспортыңыз бар ма? Бар, міне. Билет құнына постель кіреді ме? Әлде оны бөлек сатып алу керек пе? Постель ақысы билет құнына кіреді. Оны жолда проводник таратады. Түсінікті. Ал жолға қанша уақыт кетеді? Шамамен бір жарым сутка жол жүресіз. Рахмет. Сау болыңыз, жолыңыз болсын. Бәрімізге де таныс шығар. Теміржол кассасында осындай көріністердің көзге жиі түсетіні жасырын емес. Бір байқағаннан кейіпкерлеріміз жіберген қателіктерді байқай алдыңыз ба? Ендеше тағы бір қарап шайық. Бізбен бірге тілімізге жат сөздерді анықтап отырыңыздар. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн, қандай көмегім қажет? Маған Үрімшіге Тудайы баратына билет бересіз бе? Әрине, сіздің заграничный паспортыңыз бар ма? Бар, міне. Билет құнына постель кіреді ме? Әлде оны бөлек сатып алу керек пе? Постель ақысы билет құнына кіреді. Оны жолда проводник таратады. Түсінікті. Ал жолға қанша уақыт кетеді? Шамамен бір жарым сутка жол жүресіз. Рахмет. Сау болыңыз, жолыңыз болсын. Мұқияттында бір жағдаяттың ішінен ғана бірнеше қазақ тіліне жат сөздерді анықтап отырмыз. Бұл сөздердің қазақшасын білеміз бе? Бұл сұраққа қала тұрғындары жауап беріп көрсін. А, заграничный паспорт. Шетелге шыққандағы қолданатын құралдар. Постель. Постель. Бұл темір жолға қатысты, мысалы бір жерге пойызбен сапар шектіңіз ғой? Сол кезде пойызда жаңағы постель сұрайсыз ғой? Иә. Сонда постель деп сұрайсыз. А қазақшасын білесіз бе? Білмейді екен. А проводник? Проводник жол серік па? Сутка. Тәулік. Ендеше аталмыш сөздердің қазақша аудармасын назарларыңызға ұсынамыз. Жаңа сөздерді мықтап еске сақтап отырыңыздар. Билет туда и обратно. Бару қайту билеті. Заграничный паспорт. Шетелге шығу төлқұжаты. Постель. Төсек орын. Проводник. Жол серік. Сутка. Тәулік. Олай болса, жаңа сөздерді қолдану арқылы пікір алмасуды таза қазақ тілінде жүргізіп көрсек. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн, қандай көмегім қажет? Маған Үрімшіге барып қайтуға билет бересіз бе? Әрине, сіздің шетелге шығу төлқұжатыңыз бар ма? Бар, міне. Билет құнына төсек орын кіреді ме? Әлде оны бөлек сатып алу керек пе? Төсек орын ақысы билет құнына кіреді. Оны жолда жол серік таратады. Түсінікті. Ал жолға қанша уақыт кетеді? Шамамен бір жарым тәулік жол жүресіз. Рахмет. Сау болыңыз, жолыңыз болсын. Кешіріңіз, мен пойызыма кешігіп қалдым. Билет обратно қайтаруға болады ма? Болады, бірақ билет құны толығымен қайтарылмайды. Белгілі бір проценті ұсталынып қалады. Түсінікті.
Сәлеметсе, дежурный по вокзалу қайда отырады? Он жақтаға лестница арқылы цокольный этажға түсіңіз. Сол жерден табасыз. Рахмет. Теміржол вокзалында орын алған мына бір жағдайдың кейіпкерлері де сөз арасына бөтен сөздерді қосып, ана тіліміздің тазалығына кесірін тигізуде. Олқылықтың орнын толтырып, қатені түзету үшін алдымен тілімізге жатпайтын жат сөздерді анықтап алайық. Кешіріңіз, мен пойызыма кешігіп қалдым. Билет табыратына қайтаруға болады ма? Болады, бірақ билет құны толығымен қайтарылмайды. Белгілі бір проценті ұсталынып қалады. Түсінді. Сәлеметсе, дежурный по вокзалу қайда отырады? Он жақтаға лестница арқылы цокольный этажға түсіңіз. Сол жерден табасыз. Рахмет. Бәрімізге де таныс әрі біз жиі қолданатын бұл сөздердің мемлекеттік тілдегі аудармаларын білу мақсатымен қала тұрғындарын әдеттегідей әңгімеге тартқанды жөн санадық. Нәтижесі назарларыңызда. Обратно. Қайтадан? Процент. Пайыз. Дежурный по вокзалу. Дежурный? Кезекші. Кезекші вокзалда ма? Вокзалда кезекші. Лестница. Если бы баспалдак. А цокольный этаж деген? Цокольный деген ол астыңғы не айтады, деген жанау. Суық нелер болады ғой. Подвал сияқты сондайлар цокольный этаж дейді ғой. А қазақшасын білесің бе? Цокольный деген ол баяғыда қазақтар енді подвал не десе де. Ал енді осы сөздердің қазақша дұрыс аудармаларын ұсынамыз. Жарыса жаттап алайық. Обратно. Кері. Процент, пайыз, дежурный по вокзалу, вокзал кезекшісі, лестница, баспалдақ, цокольный этаж, астыңғы қабат. Ендігі кезекте жаңа сөздерді үш жүзінде қолданып көрелік. Олай болса, төл сөздерімізбен ажарланған көріністің дұрыс нұсқасын тамашылаймыз. Кешіріңіз, мен пойызыма кешігіп қалдым. Билетті кері қайтаруға болады ма? Болады, бірақ билет құны толығымен қайтарылмайды. Белгілі бір пайызы ұсталынып қалады. Түсінді. Сәлеметсе, вокзал кезекшісі қайда отырады? Он жақтағы баспалдақ арқалы астыңғы қабатқа түсіңіз. Сол жерден табасыз. Рахмет. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізді тыңдап тұрмын. Маған Ағадыр станциясына дейін билет бересіз бе? Удостоверениеңіз бар ма? Міне. Сізге қай числоға билет керек? Июльдің 15-іне. Июльдің 15-іне только пласткартный вагонда ғана бос орын бар. Бере беріңіз, ештеңе етпейді. Көпшілігіміз күнделікті тұрмыста жиі қолданылатын жат сөздердің аудармаларын біле бермейміз. Білсек те, ана тілімізге жатпайтын сөздермен сөйлем құрап, ойымызда шала қазақша жеткіземіз. Жоғарыдағы жағдайы осыған дәлел. Кейіпкерлеріміз қазақ тілінде пікір алмасып тұрғанымен тұздығы жетіспейді. Мұның себебін бірге анықтап көрелік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізді тыңдап тұрмын. Маған Ағадыр станциясына дейін билет бересіз бе? Удостоверениеңіз бар ма? Міне. Сізге қай числоға билет керек? Июльдің 15-іне. Июльдің 15-іне только пласткартный вагонда ғана бос орын бар. Бере беріңіз, ештеңе етпейді. Әдеттегідей, қала тұрғындарынан бұл сөздердің қазақшасын сұраймыз. Станция деген сөз қазақшасы. Станция ол... Удостоверение личности деген сөз қазақшасы ба? Удостоверение личности. Қоймайық та бірақ табылады. Жоқ, мысалы ауыз екіде удостоверение деп қана айтаймыз. Иә. Қазір салып отырмын десе. Құжат өзінің жеке. А число? Число? Число күн. Июнь. А? Июнь, ай бар ғой июнь. Маусым?
Ай, шілде. Только, мысал, только деген сөз көп қолданамыз, только. Только. Ас, ондай қиын. Плацкартный вагон. Плацкартный? Не, поезд мен жүргенде плацкартный вагон деген термин қолданамыз, осы қазір жасын білесіз. Жоқ, білмейді екен. Олай болса, өзге тілдегі сөздердің аудармаларын назарларыңызға ұсынамыз. Жаттап алсаңыздар тіптен жақсы. Сөздік қорға қосылған әрбір жаңа сөз мемлекеттік тілде сауатты сөйлеуде септігін тигізеді. Станция, бекет, удостоверение личности, жеке куәлік, число, күн, июль, шілде, только, тек қана, плацкартный вагон, плацкарт вагоны. Тамаша, жаңа сөздерді жаттағаннан кейін жоғарыдағы көрінісін дұрыс нұсқасын тамашалайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізді тыңдап тұрмын. Маған Ағадыр бекетіне дейін билет бересіз бе? Жеке куәлігіңіз бар ма? Міне. Сізге қай күнге билет керек? Шілденің 15-іне. Шілденің 15-іне? Тек қана плацкарт вагонында бос орын бар. Бере беріңіз, ештеңе етпейді. Бағдарламамыздың соңына қарай сөз қоржынайдарын тағы бір қайталап назарларыңызға ұсынамыз. Жаттап үлгермеген сөздеріңіз болса, қағазға түртіп отырыңыздар. Билет туда и обратно. Бару қайту билеті. Заграничный паспорт. Шетелге шығу төл құжаты. Постель. Төсек орын. Проводник. Жол серік. Сутка. Тәулік. Обратно. Кире, процент, пайыз, дежурный по вокзалу, вокзал кезекшісі, лестница, баспалдақ, цокольный этаж, астыңғы қабат. Станция, бекет, удостоверение личности, жеке куәлік, число, күн, июль, шілде, только, тек қана, плацкартный вагон, плацкарт вагоны. Қазақ тілі тарихы терен бай тіл. Әлемнің танымал тілтанушы ғалымдары ана тіліміздің көркемдігін таңқала, тамсана жырлағанымен көпшілігіміз бұл тілдің байлығын бағаламайтындығымыз өкінішті әрине. Қазақ тілінің тазалығын сақтай қағайын. Телесабағымыздың бүгінгі саны осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.